Ауылға бардым. Авторы Әділет Ахметұлы. Тамызда туған жерімді көрдім. Пиғыл өзгерген елімді көрдім. Бұлақ боп қалған өзендер менен көлшік айналған көлімді көрдім. Еңсесі түскен ерлерді көрдім. Бетегесі жоқ белдерді көрдім. Жабағы шашты жалқаулық басқан. О, құрбыларым, сендерді көрдім. Күрең қабақтау көршімді көрдім. Өсек лаулаған өртіңді көрдім. Алыстан аңсап барған шағымда көңіл ауыртар көркіңді көрдім. Қураған терек талдарды көрдім. Иманы орта шалдарды көрдім. Сайтан көліктер қиранды болған, қан қатқан қара жолдарды көрдім. Құстары сирек орманды көрдім. Құрсауда қалған мал жанды көрдім. Қасапханаға үдіре қарап байлаулы тұрған жорғамды көрдім. Қанаты сынық кептерді көрдім. Тізеге жетпес өткелді көрдім. Автокөліктер айқасып жатқан, ақшаңдақ болған бөктерді көрдім. Бір ғана емес мың сырды көрдім. Қарызға батқан жұртымды көрдім. Ай даладағы алаяқтарға жайлауын сатқан ұлтымды көрдім. Мен сонда рас бір түрлі болдым. Қазақтар сонша еріншектер деп, пейлі дарқан көңілшектер деп, арзанға алған алтын алқаптар толыпты өзге келімсектерге. Туысым жалғыз атанын сатқан, астында қатын шапанын сатқан, күзеуліктегі күрең белдерге зауыттар кепті зәһәрін шашқан. Зәһәрі сосын даланы басып, байтақ адырлар барады жасып, қара қошқылда бар салаңдайды, аждаға тектес аранын ашып. Айбары қайтқан асқарды көрдім. Тасмал болған тастарды көрдім. Сұңқар мен қыран қақалы бөлген түтінге толы аспанды көрдім. Құмаршыл, тойшыл достарды көрдім. Жалыны сөнген оттарды көрдім. Ақсақал көрсе беті қызармай, сәлем бермейтін жастарды көрдім. Таң атса шырқар құстары да жоқ. Ұл менен қыз жүр ұстамы да жоқ. Аңдар мекені ағдала анау, қарсақ пен қоян тышқаны да жоқ. Бұлақтар қалған қайнары құрғап, жағасын жаттың дайрағы бұлғап, ер ғана түсер ертіске күй жоқ, кеткендей біреу айбарын ұрлап. Үн шығар емес үліңгірденде, арнасы құрғар күнім білген бе? Бетімді жуар су таба алмай, күрсіндім жылап, түңілдім менде. Қағарлы қыста сырғыды еппен, құм боран менен жылжыды көктем. Тебенді аңсап, телмірген бойда, көбейді халық үндіні кеткен. Мені шақырған тойларға бардым. Ішімдік жемек шайларға қандым. Ақ тілек емес, ақша мен атақ екенін көріп ойларға қалдым. Ақ неке тойы алтыны қандай, айғай шу болған 6 күн болмай, арызын айтып сотқа жететте, ажырап жатыр жарты жыл болмай. Көйлек жаулықсыз еріншек мінез, айырмай қыз бен келіншекті көз, ата ененің бетінен алып, жеңгейлерім жүр жеңілтек мінез. Тапқан мен бағып тамақты ғана, көшеге көзсап қарап тұраға, атадан қалған мыңғырған малдан бүгінгі тұяқ шанақты ғана. Мейлі көп, мейлі аз ақша жиды, жақсылық жайын жол атса игі, қазақша білмес қазақ сәбиді, көргенде жаным азапқа күйді. Кемсеңдеп алдым кезеген оймен, таңдандым сенбей сөзге кейдемен. Келеді ұрпақ өзге тілменен, өзге ойменен, өзге бейнемен. Көзімнің алды күнде бұлт мұнар, мұндайын көрсем мұң қонып тұрар.
қазақша мінез жұқпаған бала. Япыр-ай, ертең кім болып шығар, қарағай басын шортан шалар деп, Асан айтқан сөз шын болып шығар. Шортан шалдырас қарағай басын, шақшадай болды шарадай басың, тақияң басқа тар келмес еді, асырды заман арамайласын. Жаспен жуылған жүзімді сүртіп, онсақта бойым бұзылды шарқам, аштылау айттым, өкпелейсің ау, осылай екен бүгінгі сұрқым. Ей менің құтты дарқан ауылым, сағынып жеттім ортаңа бүгін. Жүгің дарқалар бір өңедім, көтермей жатып арқам ауырды. Өзгелер басса өрісіңді бай, аттыма дала бөрісің құдай, 10 шақты жылда кетеуің кетті. Айтшы сен дала, не үшін бұлай?